Дәл қазір Қонаев қаласының тұрғынымен кері байланысқа шығуға дайынбыз. Зинур Қоғалбаева Алматы облысының орталығынан бізбен байланысқа шығады. Зинур ханым, қайырлы таң. Қайырлы таң, қазақ елі. Қал жағдайларыңыз қалай, барлығы жақсы ма? Жақсы, әрине. Таң қайырмен, күн шуағымен болсын. Бәрекелді, рахмет сізге де сот тілейміз. Зинур ханым, Қонаевта тұрып жатқаныңызға қанша уақыт болды? Қала облыс орталығын айналғалы бері қандай өзгерістер болып жатыр? Айта кетіңізші. Мен осы Қонаев қаласында тұрып жатқаныма 22 жыл болды. Біздің осы теңіз жағасында орналасқан көрікті қаламыз Алматы облыс орталығының мәртебесін алғалы адам танымастай өзгерді. Оны күннен күнге өзіміз көріп жатырмыз. Екінші тынысы ашылды, дамуға мол мүмкіндік алды десек те болады. Қонаев қаласының қазіргі таңда тыныс тіршілігі жаңарған, өте заманауи инфрақұрылым нысандары жарыса бой көтеруде. Атап айтсақ, азғаны уақыт ішінде салынған аллея, және күрделі жөндеуден өткен орталық саябақ, және де тағы да балалардың даму траекториясына қажетті ойын алаңдарымен қамтылған көптеген көпқабатты үйлер бой көтеруде, кәсіпорын және де басқа да өнеркәсіп орындары ашылуда, және де алдағы уақытта елбасымыз президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың бастамасымен мына университеттерді және де балабақша, аурухана тағы да алдағы жоспарда салынады деген кеше ғана күні кеше келіп бізге жақсы жаңалықтармен бөлісіп кетті. Және де осы атап айтсақ көптеген жаңалықтардың өзіміз куәсі болып жатырмыз. Игі бастамалар ары қарай жалғасын тапсын, және де болашағымыз жарқын, осындай дамыған Қазақстанда жақсы өмірлерін сүреді деген үміттеміз. Керемет, керемет. Енді кеше өзіңіз айтып өттіңіз ғой, біздің еліміздің президенті халықпен кездесті. Дәл сол кездесуге сіз бара алдыңыз ба? Жоқ, енді мен өзім, жеке өзім бара алмадым, бірақ біз бүгін таң ата елбасымыздың, президентіміздің тыныстап кеткен ауасымен мінекей жаңа салынған үйлердің жанында, жаңа тренажерлардың жанында сөйлесіп тұрмыз сіздермен. Көп-көп рахмет бізбен байланысқа шыққаныңызға. Жақсы жаңалықтарыңыз көп бола берсін. Рахмет. Көп-көп рахмет, күніңіз сәтті өтсін. Алға қойған мақсаттар сәтті орындалуына шын жүректен тілектеспін. Сіздерге сәттілік. Көп рахмет. Әмен, рахмет сізге де сәттілік тілеймін.